армысыздар құрметті телекөрермендер, эфирде әлеумет. Сіздермен бірге мен Ауғанбек Манарбекұлы. 2018 жыл облыс экономикасына оң өзгерістер әкелді. Жыл қорытындысы бойынша жоғары нәтижеге қол жеткізген өңірдің бірі Целиноград ауданы. Біз бүгін Астаналық ауданның даму әлеуеті туралы сөз қозғаймыз. Студиямызда қонақта Целиноград ауданының әкімі Балғаждар Таткеев. Балғаждар Саттарұлы, қош келіпсіз. Сұхбатымызды бастамастан бұрын өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуынан ақпар беретін арнайы бейне сюжет әзірленген екен, осыған назар аударсақ. Село Косши Целиноградского района Акмолинской области является динамично развивающимся населенным пунктом, расположенный на расстоянии 11 километров от города Астана. В последние несколько 5-6 лет жители 4-5 этажей многоквартирных жилых комплексов «Лесная поляна», «Орион», «Академия», микрорайон Алтын-Дала, улица «Интернациональная» испытывали дефицит питьевой воды. Для решения данной проблемы необходимо было увеличить объем подаваемой воды до 3500 кубических метров. Благодаря начатому в 2016 году проекту «Строительство водозаборных сооружений и водовода от Нижеромановского месторождения до села Кусши» общей стоимостью более 2 миллиарда тенге, жители многоквартирных жилых домов на сегодняшний день получают достаточное количество питьевой воды. В связи с увеличением подъема воды были подключены другие жилые комплексы – Нурай, Даймонд Парк, Орда Инвест и другие социальные объекты. В данное время реализация проекта продолжается. Заказчиком данного проекта является ГУ отдел жилищной инспекции и коммунального хозяйства Целиноградского района. Срок завершения реализации проекта согласно договору – второе полугодие 2019 года. На сегодняшний день завершены работы. Строительство насосной станции первого подъема в количестве 14 штук. Водовод от насосной станции первого подъема до станции очистки. Реконструкция НС второго подъема с производительностью 500 кубических метров в час. Два резервуара по 500 кубических метров в сутки и два резервуара по 2300 кубических метров. Строительство сетей водопровода до села Косши в две нитки до колодца номер 102. Уложено 8,7 километров сетей по удалению рассола. Установлена комплексная трансформаторная подстанция и уложены сети электроснабжения. Цикл работы станции очистки воды. Данная водозаборная станция является второй по величине в Республике Казахстан. Ее производительность составляет более 9000 кубических метров в сутки. Основное оборудование и технология работы взяты из европейских стран, и основной элемент так называемой осмотической системы произведен в США. В апреле 2018 года в рамках обеспечения качественной водой начата реализация проекта реконструкции сетей водоснабжения в селе Кашкарбаево Целиноградского района. Данным проектом охвачен весь поселок, а также перспективные территории застройки села. Протяженность водовода от скважины до поселка составила 7,35 километра и внутрипоселковых сетей 24,74 километра. Централизованным водоснабжением будут обеспечены 389 частных домов, а также государственные учреждения села. В 2017 году начато строительство второй очереди объекта «Реконструкция магистральных сетей водовода от села Оразак до села Акмол Целиноградского района». Целью строительства данного объекта является централизованное обеспечение качественной питьевой водой жителей населенных пунктов сел Оразак, Берлек, Шалкар, Отау-Тускен, Отемис, Акмул, Караоткель, Каражар. Протяженность водовода составила 23 километра. Были реконструированы скважины, увеличены мощности насосных станций второго подъема в селе Оразак и селе Акмол, построены КПП, пункты управления. Все управление насосных станций производится в автоматическом режиме с централизованным диспетчерским пунктом в селе Акмол. Объект сдан и передан в эксплуатацию. Средний ремонт подъездной дороги к поселку Малотимофеевка по технологии холодного рециклирования с добавлением цемента в основание дороги. Проложен первый слой асфальта. Работы будут завершены в 2019 году. В апреле 2018 года в рамках реализации программы централизованного обеспечения питьевой водой начата реализация проекта «Реконструкция сетей водоснабжения в селе Кызылжар Целиноградского района». Общая протяженность вновь уложенных водопроводных сетей составила 8,8 километров. Кроме этого, установлен модуль водоподготовки, который очищает и обеззараживает воду из скважины. Централизованным водоснабжением будут обеспечены 434 частных дома, а также государственные учреждения.
Объект сдан и передан в эксплуатацию. В 2017 году в рамках комплексного плана социально-экономического развития населенных пунктов, прилегающих к городу Астана, начат капитальный ремонт улично-дорожной сети села Шубар протяженностью 7,8 километров по 6 улицам и въездной дороге с обустройством остановок и тротуаров. Ауламыз көркейіп келеді, не асфальтталды, тротуарларды, ауылда су да бар, свет те бар, міне көшеміз жарқырап тұр. Істеген жігіттерге көп-көп рахмет, көшеміз әдемі болды, аяғымыз таза, машиналарымыз таза болды, көшеміз таза қалды. В текущем году по отремонтированным дорогам запущен пригородный маршрут номер 318, соединяющий поселок Шубар со столицей. Дорога раньше была очень разбитая, ездить невозможно было вообще. Грязь была. Сейчас дорога хорошая. Спасибо большое акиму области, акиму района, дорожникам, которые работали. В свою очередь благодарим жителей поселка за проявленное терпение. Работы будут завершены в 2019 году. Малғаждар Саттарұлы, 2018 жыл қорытындысынан бастасақ, сұхбатымызды өткен жылдағы өңірдік экономикалық өсімі қандай болды? Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Өткен кезеңде ел өміріндегі маңызды оқиғалардың бірі 2018 жыл мемлекет басшысының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қазақстандықтардың әл-ауқатын өсу, табыс пен тұрмысын сапасын арту аты жолдауы ерекше орын алды. Жаңа жолдау болашаққа сенімді көпір. Оның мақсаты 2050 жылға қарай әлемдегі дамыған 30 елінің бірі болу. Бүгінгі елмен бірге біздің де аудан алға қадам басып келеді. Біз 2018 жылы жақсы көрсеткіштермен және үдеулі қарқындармен аяқтадық. Ойын тоқтап өтсек көрсеткіштерге 2018 жылдың нәтижесі бойынша мемлекеттік бюджетке және де басқа салықтар мен басқа төлемдердің түсуі 8 миллиард теңге құрады. Оның ішінде аудандық бюджетке 2 миллиард 800 миллион теңге түсті. Мынау 5 жыл бұрын аудандық бюджетке 815 миллионға түскен. Енді осы 5 жылдың ішінде мінекей ол мынау қарқынды дамығанның арқасында және мынау кіші бизнестің бәрін өскенің арқасында бүгін 115%-ға көтерілді. Тамаша. Целиноград өңірі инвестициялық тартымды өңірлердің бірі. Осы орайда өңірде бой түзеген жаңа индустрия нысандарын инвестициялық жобаларды атап өтсеңіз. Инвестицияларды атап өтсек, мінекей өткен жылы 38 миллиард 800 миллион теңге түсті. Оның ішінде 29,8 миллион теңге ол жекеменшікті кәсіпкерлердің қаражаты. 5 миллиард 900 миллион теңге мемлекеттік бюджеттен түсті, 1 миллиард 700 миллион теңге ол жергілікті бюджеттен түсті, 425 миллион ол банктан алған несиелер, 1700 миллион ол да басқа нелерден алған бағдарлама бойынша алған ақшалай қаражаттар. Енді бұлай атап өтсек, өткен жылы бізде карта индустриализация дейміз, соған 3 жоба кірді, оның ішінде мінекей бетон заводын салу ауыл Қабанбайда құны 300 миллион теңге, және де мынау сүт пен өнімдерді шығару 958 миллион теңге, ол Қоянды ауылында, сосын және де тас шығару және кірпіш шығару 3 миллиард 800 миллион теңге жоба ол Қабанбай батырда, Астана керамик деген. Және де мінекей өткен жылы сол жобаларды біз мінекей іске асырдық. Астана керамик Қабанбай батырда, және де шиха шығаратын цех Қосшыда қазына әсер деген. Бұдан да басқа жол картасы бойынша 14 жоба іске асырылды 8 миллиард 100 миллион теңгеге. 19 жылға біз мінекей екі үлкен ірі жоба кіргізейін деп отырмыз. Ол бірінші мінекей хим завод фарфоровый ауылында салынып жатыр 4 миллиард теңгеге. Екіншісі элеватор жаңа жайнақ ауылында құны 3 миллиард 30 мың тонна астыққа арналған. Және де мінекей айтып өтсек, Қызылжар ауылында
өсімдер өсіретін теплица салынған, олар жаңа мынау голландиялық методы бойынша жаңа сонда өсімдерді шығарады. Ол ондай бірінші рет біздің ауданда, және де бордақылау 3000 басқа арналған туу агропарк деген Қабанбай ауылында іске кіріседі осы жылы. Бұдан да басқа мінекей 4 жоба. Ол жаңа айтқандай бордақылау Қосшы ауылында 80 миллион теңге, және де 400 басқа арналған Приреченский ауылында 400 басқа арналған құны 400 миллион теңге Фамиль Фарм деген Максимов ауылында, және де ет фирмасы 300 миллионға Тастау ауылында сол құрылыстар да мінекей осы жылы басталынады. Бүгін кәсіпкерлердің саны ауданда 3800, 17 жылмен салыстырғанда 37% бұл көрсеткіштер өсті. Малғажы ұстаттарыл, осы орайда біздің байқауымызша бұл өңірде, әсіресе Целиноград өңірінде шағын және орта кәсіпкерлік үлкен қарқынмен дамып келеді. Осы орайда Астананың азық-түлік белдеуін қалыптастыру жобасы өңір тұрғындарының кәсіпкерлікпен айналысуына қандай ықпал етіп отыр? Астананың азық-түлік белдеуін қалыптастыру мақсатында жаңа ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруде қандай жобалар бар? Бүгін мінекей біз ауыл шаруашылық министерствомен бірге 27 жоба көрсеттік. Сол 27 жоба ауыл шаруашылық министерствомен бекітілді. Біздің аудан бойынша оның ішінде айтып өтсек, мінекей жаңа айтқандай ет шығар өнімдерін шығаратын 12 жоба, 100-ден 500-ге дейін бас, олар мінекей бүгін сыбаға хабарласымен жұмыс істеп жатыр. Және де алтауы ол сүт тауарлы фермалар, жаңа айтқандай жанұялық фермалар үшеу, және де мінекей 7 жоба бойынша ол жаңа өсімдерді шығаратын ауданда сондай болған деп отыр. Және де екеуі балық өсіретін, ол Приреченский ауылында мінекей туу острый камень деген 1000 тоннаға дейін жылына, и тағы да екіншісі Миролюбовский нерестовый хозяйство дейді, ол 730 тоннаға дейін бүгінгі уақытта ол кісілер документтерін жинап жатыр. Осы мінекей жаңа айтқан 27 жоба бүгін бекітілді. Бұдан да басқа енді бүгін айтып өтсек, екі сүт шығаратын ірі сүттік комплексіміз бар, ол Астана Өнім, Родина. Және де екі завод бір сүтті шығаратын, ол Максимовка ауылында, Приреченский ауылында. Бүгін айтсақ, мінекей Родина ауылы күнді 50 тоннадан астам сүттік өнім шығарады. Оны Астанаға жеткізеді. Астана өнім 8-9 тонна күніне шығарады, Астанаға жеткізеді. Мынау жаңа айтқан Приреченский, Максимовка сүт заводтары 4,5 тонна сүт өнімдерін Астанаға жеткізеді. Бұдан да басқа жеке мынау қожалықтар, фермерлер өздері әрбір базарларда, елдерде өздерінің орындары бар, сол жерде де сатып жүргізіп жатады. Тамаша. Мынау экономикалық мәселелерден сәл әлеуметтік салаға ойыссақ, осы орайда біздің бірқатар өңірлерде осындай нысандар салынып отыр. Мұндай нысан Целиноград ауданында да бой көтереді ма деген сауал қойғым келіп отыр. Бірінші айтып отырсақ, ол жаңа айтқандай мектептер өткен жылы мінекей туған жер бағдарлама аясында отау түскен ауылында 50 орындық жеке кәсіпкермен өз қаражатына 50 орындық мектеп салып бізге мемлекетке тапсырды. Бұдан да басқа Қаражар ауылында облыс бюджетінің қаражатына 100 орындық орта мектеп берілді. Бүгін мінекей үш ауысымды мектептер бар біздің ауданда, ол айтып отырсақ мінекей соларды жоюға сол көрсеткіштерді, Максимовкада 300 орындық мектеп салынып құрылыс жүріп жатыр, Қажымұқан ауылында 300 орындық мектеп салынып жүріп жатыр, Қоянды ауылында 1200 орындық мектеп салынып жатыр. Бұдан да басқа қазір Қосшы ауылында 1200 орындық мектеп құрылысы басталайын деп отыр. Тағы да жеке кәсіпкермен 200 орындық мектеп Қосшы ауылында құрылысы жүріп жатыр. Осы жылы тапсырамыз деп белгілеп отырмыз. Малғажы Саттарұлы,
Мынау физкультурно-оздоровительный комплекс дейміз, сауықтыру-шынықтыру кешені. Осы бағытта қандай нысандар жоспарланып отыр? Бүгін жоба Ақмола ауылына 1 миллиард құнымен жоба дайын тұр. Физкультурно-оздоровительный комплекс салуға бірақ әлі қаражат бөлінген жоқ, бірақ біз ол жұмыс бойынша облыстық управлениелермен басқармасымен неде болдық, Астанада болдық, қаражатты белгілеп отыр. Екіншісі мінекей қазір уақытта Қосшы ауылында жер салынатын белгіленді. Осы жылы жоба дайындалынады, жаңа фокс алуға. Тағы да Лесной поляна деген бізде шағынды микрорайон жанындан 5 гектар жер қазір біз дайындайын деп отырмыз. Сол келешекте сол жерде мәдениет үй салуға бірге тағы да бір не дегенмен бір фок қосшыға аз болады. Да, аз болады. Екеу керек, үшеу керек қалды. Бірақ жаңағы айтқандай мектептер де, екінші мектеп қосшыда салынайын деп отыр. Бұдан да басқа әлі үш мектепке бас жоба бойынша белгілеген жерлер бар. Келешекте салынады. Қосшы ауылы туралы біраз сөз қозғап өтсек, осы Қосшы ауылы тұрғындары тарапынан ауыл ішілік автобус қатынастарын ұйымдастыру мәселесі көтеріліп отыр. Енді тәртіп бойынша, заң бойынша Астана, біздің Астанамыз болғаннан кейін өзі маңайындағы 50 шақырымға дейін Астана ұйымдастырады автобус жұмысты. Сондықтан бүгінгі уақытта 303-ші тағы да басқа нөмірлі автобустар Қосшы Табытай Төбе ауылынан өтеді. Бірақ енді былай қарасақ, тек қана орталық көшесі республика бойымен жүреді. Сондықтан біз қазір уақытта Нұра, Қобыланды деген көшеге жүргізейік деп едік, бірақ жаңағы компанияның ЛРТ Астанинский. Солардың біраз сұраулары болды. Бірінші, светофорлар қоюға, қыс ішінде оны сразу істелінгі қиындау деген сияқты. Сондықтан 5 февраль қазіргі уақытта біз 50% төліп таптық, жаңа өткенде бәрі документтерін өткізіп, енді 5 ақпанға дейін ойлаймыз, сол светофорлар салыну керек, содан кейін жүріс автобы басталынады. Жаңа айтқандай, ішінде бізді ішінде Қосшының өзінің ішінде жүргізуге автобусқа ол мінекей жеке меншікке берілген, сондықтан біз жеке меншікті кәсіпкерлер іздеп отырмыз, жүргізетін болса ертең ішінде мұқтаж адамдарға, жаңағы басқа да кісілерге льготниктер бар, соларға біз субсидий нелерден бөлеміз, поддержка жасап деген сияқты. Олар тегін жүру үшін. Сондықтан жаңағы компаниялар табатын болса, өзіміз іздеп отырмыз. Бірақ енді бәрі келетін компаниялар айтады, Қосшының ішінде кісілер болмайды, жүргі болмайды деген сияқты, ертең біз банкротқа кетіп қаламыз деген сияқты. Сондықтан біз енді жарияп интернетте де, сайтта да оны айттық, сондай ақпаратты. Демек қарастырылып отыр. Қарастырылып отыр деген сияқты. Жақсы, тамаша. Целиноград ауданы туралы сөз қозғалған кезде өңір тұрғындары әсіресе мынау тұрғын үй салу мәселесіне, тұрғын үй құрылысы мәселесіне көп көңіл бөледі. Осы орайда ауданның қандай елді мекендерінде тұрғын үй салуға жер телімін алуға болады? Бүгін айтсақ, мынау жер кодексі бойынша жерді салуға бірінші ол дайындалу керек. Светін тартылу керек, суы тартылу керек. Сондықтан бүгін ондай жерлер бізде және бас жоба болу керек елмекенде. Бүгін сол өткен жылы біз 9 елмекенде бас жоба әзірледік. Оның бәрін неке қазір уақытта мәслихаттан өткізіп бекітеміз. Содан кейін бүгінгі дайын суы бар, светі бар, айтып өтсек, отау түскен ауылы. Сол жерден береліміз. Екіншісі, Оразақта дайындаймыз, Оразақта да береліміз. Екі осы елмекенде беріледі. Бүгінгі уақытта енді былай қарасақ, жер аламыз деген тізімге 78 мың адам тұр. Олардың бәрі Астанада тұрады, басқа елмекендері тұрады, бізге де келіп тұрады. Сонымен саны өсе береді. Қазіргі уақытта бірақ министерство комитеттер айтып отыр, бұл бәрі бірақ өшіріп болады деген сияқты, адам бір жерге тұратын болса, сол жерде тұру керек. Сонда өшіріптің саны азаяды деп ойлаймын. Бүгін если былай айтатын болсақ, біз бас жоба бойынша енді былай айтсақ, мінекей Қосшы ауылында
Бажова бойынса 6000 жер участогы бар. Көбі енді бәрі де көбінесі жеке меншікте. Сондықтан біз бүгін 20000 адам бөшетке кеп тіркелді. Бүгінгі қазір электронды порталмен соңынан кеп түсе береді. Біз оларды көрмейміз, бірақ тексергеннен кейін жер болмаса, біз өшетке қойымыз міндеттіміз. Сондықтан 20000 адам бүгін тұр, бірақ жердің бәрі самай. Жаңа айтқан жоба бойынша 20000 ғана. Бірақ ол кісілерге біз енді жаңағы нұрлы жер бағдарламасы бойынша үйлер салынады көп қабатты. Соларды ұсынамыз, алуға болады деген сияқты. Екіншіден жаңа айтқандай басқа ел мекендерде нұрлы жер бағдарламасы бойынша жеке меншікте үйлер салынады. Соларды ұсынамыз, алуға болады деген сияқты. Бірінші сол өшіте тұрған кісілерге беру керек. Тез тізімде тұрған кісілерге. Жақсы, осы өзіңіз айтып өткен нұрлы жер бағдарламасы бойынша Қабанбай Батыр ауылында жаңа тұрғын үй кешенін салу жоспарланған еді. Бұл құрылыс жұмыстары қашан басталады? Бұл құрылыс жұмыстары қазіргі уақытта біз инженерлік коммуналдық инфрақұрылыммен дайындап жатырмыз. Ол жер екі үлкен участке бөлінген, бір жерде 19 гектар, бір жерде 20 гектар, 19 гектарында бір жерде су тартылды. Свет тартылды, біреу дайын, бір участок, екінші участок осы жылы дайын болады. Сондықтан бір участогінде қазір біз құрылысты бастауға жазып отырғаннан дайынбыз. Оған инвесторларды іздейміз. Жеке меншік кәсіпкерлер инвесторды салады. Жаңағы кісілер 7-20-25 бағдарламамен, тағы да жинақ банктан несие алатын болса, сол жерден алып, үй алып, нетуге болады. Бағасы бір шаршы метрдің 120000 теңгеден аспау керек. Біз соған жоспарлап отырмыз. Өңірдің инфрақұрылымдық дамуына біраз тоқталып өтсек, Целиноград ауданы үшін жол құрылыс мәселесі аса өзекті. Осы орайда өткен жылы қандай ауылдарда, қандай елді мекендерде жол құрылысы салынған екен? Былай айтып отырсақ, бүгін неке 1554 километр жол бар Целиноград ауданында. Өткен жылы келесі жобалар аяқталып іске берілді. Байтсақ мінекей Ақмола Нұресіл талапкер облыстық жол 18 шақырым салынды. Ол мінекей бүгін Астраханка трассасы мен Қорғалжын трассасын қосып отыр. Маңызды, керекті жол. Және де орташа ремонт жүргізілді. Асфальты жол салынды. Қараөткелді 2 шақырым. Ол да жоба аяқталды. Және де мінекей Қабанбай Батырында 3 жыл жүргізілді. 15 километр, 600 метр асфальтты жол салынды, әрбір үйге және жаяу мәлі жүретін жолдар салынды. Кісілердің үйлеріне кіретін, жаңа айтқандай, сиез дейміз ғой, соларда салынды. Және де мінекей Мала Тимофеевка ауылында 2 километр, 300 метр сондай жұмыстар салынды. Дәнеміз Қосшыда 14-та 400 метр асфальтты жол салынды. Талапкер ауылында мінекей жоба өткен жылы басталынған, 14-та 4 километр, оның 8 километрі салынды, қалғаны осы жыл салынады. Нұресіл ауылында 7-де 8 километр, оның несі жартысы салынды бүгінгі. Шубар ауылында 7-де 8 километр, ол да осы жылы бәрі аяқталынады. Және өткен жылы Қосшыда біз 35 шақырым ремонттық жұмыс жүргіздік. Соңғы қоянды да жүргіздік. Салыстырған кезде қарасақ, Қосшыда өткен жылы 35 шақырым, осы жылы 17 жылы 3-ті 2 километр, 200 метрді 10 есе көп деген жұмыстар жүргізді. Сонымен мінекей қарасақ, өткен жылы мінекей 5 жоба аяқталды толық. Іске берілді. Осы орайда, осы ойыңызды ұштап өтсек, арғы жалғастырды. Тағы да айтып отырайым, бүгінгі жаңа айтқандай жобалық сметалық документтер өткен жылы көп берілді. 19 ел мекенге асфальт жүргізуге. Соның бүгінгі таңда 16-сы дайын, айтқанда 341 километрге ел мекендерге асфальт салу, құны 45 миллиард 700 миллион теңге. Айтып отырсақ, Қажымұқан, Ақмол, Тайтөбе, Қоянды, Қаражар, Ибрай Алтынсарин, Қызылсуат, Максимовка, Талапкер, Қошқарбаев, Қосшы, Қызылжар, Софиевка, Жаңажол, Жайнақ, Жаңажол дейді.
раздольный, короткий, фарфоровый, шубары, осалдарды, тогда вот жаңа жобалар дайындалынды. Ол келешекте 19-20-21 жылдарда салынады. Инфрақұрылымның аса маңызды бөлшегінің бірі жаңа жол құрылысымен қатар бұл су құбыр желісі. Осы орайда өңірдегі жаңа су ауысумен қамтамасыз ету, су құбыр желісін тарту жұмыстары қалай жүзеге асырылды? Бұл жобалармен қандай елді мекендер, ауылдар қамтылған екен? Жақсы, шайғанды. Былай айтсақ, өткен жылы мінекей біз сумен қамтамасыз ету Қызылжар ауылында 17-де 700 метр су құбырларын бітірдік. Және содан кейін Қошқарбайлы ауылында 53 шақырым водопровод тартылды. Және де Қорғалжынауынан біздің Қараөткелге дейін жететін магистральный су водопроводын салдық. Ол Сабындыдан Ақмолаға дейін осы жылы аяқталынды. 48-де 400 метр. Осы жобалар мінекей аяқталды. 3 жоба, 4 жоба осы жылда. Және де жұмыстар жалғасып жатыр. Ол біз айтамыз Нижнеримановский дейді месторождение, ол Қосшы ауылында. Және де Қаражар, Тайтөбе ауылында жұмыстар жүргізіп жатыр. Осы жылы бұл жұмыстар, бұл жобалар аяқталады. Және де осы жылы біз нұрлы жер бағдарламасы бойынша Қосшы ауылында МЖК құрылтай дегенге су водопроводын тартып жатырмыз. И тағы да талапкер Қажымұқан ауылын жайттым ғой соны. Соларда да басталынады жұмыстар. Тамаша. Өңірдің инфрақұрылымын дамыту мақсатында облыс әкімінің ұсынысымен Ақмола нұрлы жер серіктестігі құрылған болатын. Бұл Ақмола нұрлы жер серіктестігінің Целиноград ауданындағы қызметі қандай бағытта бағытталып отыр? Ақмола нұрлы жер серіктестігіне біз бүгінгі бірге жұмыс істеп жатырмыз. Бұл нұрлы жер бағдарламасы бойынша бірінші Ақмолда көп қабатты үйлер салуға, 10 үй салуға белгіленіп отыр. Оған бүгін біз инфрақұрылым, инженерлік инфрақұрылым тартып жатырмыз. Су, канализация, свет дайындап жатырмыз. Бүгін солға Ақмола нұрлы жерге сол жерден 12 гектар жер біз жалға берілдік. Дәнеде жаңа айтқанда Қабанбай батырдың 39 гектар жерді жаңағы серіктестігінен Ақмола нұрлы жерге берілді. Сондықтан қазір уақытта олар қандай үй салыну керек екен жобасын дайындап жатыр. Біреуі бір үй 90 метрді ішінде бола ма, ішінде жобасы, кейбіреулері 200-ге дейін барады, соған дейді қандай үйді салуға болады. Сондықтан неше түрлі үйлердің таңдап ертең жаңа өшіде тұрған кісілер өздері сол жобаны дайындап проекті алып мынандай маған салып бер деп айтуға ол кісілерде мүмкіндік бар. Тамаша. Өңірдің инженерлік инфрақұрылымы туралы сөз қозғалған кезде Сарыарқа газ құбыры желісін айтпай өтуімізге болмайды. Алдағы жылы Сарыарқа газ құбыры желісі құрылысының барысы қандай кезеңге аяқ баспақ? Бұл газ құбыры бойынша бүгін облыс бюджетінен 143 миллион теңге бөлінді. Ол бірінші біздің ауылдарға қоянды, Малатимофеевка, Шубар ауылдарына келеді. Содан кейін Арманғай бар, бүгінгі уақытта сол жобаны дайындап жатырмыз. Жақсы, тамаша. Бізге берілген санаулы минуттар аяқталуға жақын екен. Эфиріміздің соңғы сауалы болсын. Малғажар Саттарұлы, алдағы 2019 жылы Целиноград ауданының экономикалық әлеуметтік өсіміндегі басты көрсеткіштер, басты мақсаттар қандай? Басты мақсаттар, бірінші жаңа айтқандай, халықтың жақсыруына жаңағы электр, су, жолдар салыну керек, екінші үйлер салыну керек, және кәсіпкерлердің санын көбейту керек, оларға қолдау жасау керек. Сондықтан өзіміз жоспарлап отырмыз. Осы жылы 3 миллиардқа дейін бюджет жинайық деп ауданға. Ол ертең жақсы ауданға дамуға бізге мүмкіндік береді. Тамаша, рахмет сізге. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Студиямызда қонақта болған Целиноград ауданының әкімі Малғаждар Саттарұлы Тәткеев. Келесі кездескенше әлеуметтің әлеуеті арта берсін.